Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанатының белсенділері еліміздің дарынды жастары мен әр саланың үздіктері бүгін форумға жиналды. Шараға мемлекет басшысы қатысып, өскелең ұрпаққа өнегелі сөзін арнады. Бұл жиынға жас отандықтар да аса үлкен дайындықпен келді. Білім мен өнердің биік шыңдарын бағындырған жастар серпінді жоспарлармен бөлісті. Бұдан басқа Жас Отан жастар қанатының логотипі ауыстырылып, жаңарудың жаңа белесіне шыққандарын көрсетті. Елбасы осы ұрпаққа айрықша үміт артады. Өйткені бұл жастар тәуелсіздіктің белі балалары, бақытты буын. Тоталитарлық жүйенің қыспағын көрмеді, коммунистік идеологияның нұсқауымен жүрмеді. Азат елде санасы да азат, өзгеше дарынды жастар өсіп келеді. Бірі әлемді әлі ақылмен мойындатады. Әзірден әрден ой түйеді. Өткен жылы стартап студия құрдық. Біз үшін батыс елдерде бар өнімді көшіріп, қайта шығару қызықты емес. Біз қайталанбас білім беру қосымшаларын әлемдік аудиторияға ұсынғымыз келеді. Бірі күллі түрк әлемін өнерімен мойындатты. Күнделікті өмірде авторлық құқыққа байланысты түрлі мәселелерге тап болып жатамын. Осы орайда сіз ұсынған халықтық 5 реформадағы жекеменшік құқының сақталуын жолға қоюды мен және мен сияқты мыңдаған менің әріптестерім қуанышпен қабылдадық. Сізге барша өнер адамдарының атынан алғыс білдіремін. Бірі жаста болса, тілі тастай. Қазақтың тілін құрметтейік деп, қатарына ақыл салады. Мемлекеттік тілді білгенімнің арқасында мен Қазақ гуманитарлық заң университетінің арнайы грантын жеңіп алдым. Сондықтан қазақ тілін еркін меңгергенімді мақтан тұтамын. Елдің ертең осылар. Жас Отан жастар қанатының белсенділері, жас депутаттар, ғалымдар, спортшылар, кәсіпкерлер, жастар ұйымдарының жетекшілері. Нұр Отан өткізген жастар форумына еліміздің әр түкпірінен 2000-дай адам қатысты. Мұндай басқосудың үлкен тәрбиелік, танымдық астары бар. Өйткені отаншыл, мемлекетшіл жастарды тәрбиелеу аға буынның парызы болса, ертеңгі күннің жарқын болуы осы топтағы талайдың қарымына байланысты. Жастың қуаты білімі мен білігінде, бірлігі мен патриоттығында болады. Біз бабалардан мирас болған атамекенімізді тәуелсіз ел еттік. Тұрмысы шалқып түтінді түзу ұшқан бақуатты мемлекетке айналдырып, барлық дүние жүзінде еліміздің бар екенін білдірдік, қазақтың бар екенін білдірдік. Тұрмысы шалқып түтінді түзу ұшқан мемлекетке айналдырдық. Татулықты, тұрақтылықтың және тұрақтылықты дамудың тұғыры ете білдік. Біздің ең жетістіктеріміздің басы бірлік болып саналады. Бүгінде заман ауысып, елде елеулі өзгерістер үлкен реформалар болып жатыр. Мемлекет жаңа тұрмыс құруға кіріскенде, дамыған 30 елдің қатарына ілігуге тырысқанда, жастар негізін қайнарын ұмытпау керек. Біз қайта-қайта оралатын таған тарих деді елбасы. Жаңа буынның міндеті тәуелсіздіктің қорғаны болу, қызық шықстай қору. Қазақтың баласы бүгін ғана салбыра баспаннан түскен жоқ. Біздің тарихымыз мол, ондай емес деген адамдардың барлығының айтуы дұрыс емес. Евразияны ең жайлаған еркін билеген одан кейінгі түрік бабаларымыз, одан кейін Алтын Ордамен жалғастырылды. Биыл ел болып 550 жылдығын атап өтетін Қазақ хандығы ұлы дала шежіресінің жарқын беттері біздің бұл болашақ ел болуымыздың негізін қалаған түп тамыр болып саналады. Бірлігі жарасқан елде, рухы биік елде күш болады. Ол анау атомный бомбаны ракеталар емес. Бәр болғаны 17 миллион халқы бар Вьетнам, анандай қарулы күші бар. Құрама Штаттарға қарсы тұрып, түбінде жеңіп шықты. Ойлаңдаршы. Құрашейін жай мылтықпенен оларды қырды, өлтірді. Жүнгілеңішінің барлығынан жандырды, ауыл-ауылы мінен қырды, бірақ жеңілмеді. Мінекі отанын сүйу деген, жанын беру деген, қанын аямау деген осы болады. Ал тәуелсіздікті кемелдендірудің жалғыз жолы бірлік жолы. Біріңді бірің сыйла, тарихи жауапкершілікті түсін. Түсініп барып адамды ұлтына емес ісіне қарап сыйлауды үйрен. Бірлікті биік тұғырға көтер. Бүгін елбасы жастарға қарата талай өсиет айтты, әрісті кәсіпқой болуға шақырды. Қазақ әлсіресе, өз арасындағы алауыздығынан әлсіреген. Күшейсе, бірлігімен күшейген.
Сайын даламызды сақтап қалу үшін ата-бабаларымыз қанша қан төкті, тер төкті. Қанша қырғын болды. Сондықтан бүгінгі келген жақсылық басымыздағы тәуелсіздік солардың да үлкен шаруасы болып саналады. Бірлігі бар қазақты ешкім жеңе алмаған. Жеңсе тек қана бір-бірін қазақты айдап салып әлсіретіп, содан кейін алған. Ресейдің бізді бодандық жасағанының ең негізгі мәселесі сол болды. Бұл тарихтың бізге берген тағылымы еш уақытта ұмытпауымыз керек. Шатақ дінге шырмалма. Радикализм, діни фанатизм қазақ қоғамына жат. Дамуды тежейтін қатер. Ертеңін ойлаған ұрпақтың иманы кеудесінде, ал тәуелсіздіктің тірегі терең білім, көпшіл сана, кеңдік. Мұсылмандыққа да сыймайтын соғыстар жер жүзінде болып жатыр. Көріп отырсыздар. Айтып жатудың қажеті жоқ шығар деп ойлаймын. Мұсылмандар мен мұсылман өзінің қырып жатқан ол ешқандай мұсылманның негізінде де жазылмаған, Құранда да жазылмаған. Солар арқылы қырып жойып өлтіру, мемлекетін артқа қарай лақтырып тастау, кешегі дүние жүзіне белгілі боп отырған, жыл сайын тек қана туризмнан 15-20 миллиард ақша түсіріп отырған Египет, анандай соғыс тартыстың арқасында 20-30 жылға артқа қарай кетті. Айрылды барлығынан. Кедей ел болып шықты 1-2 жылдың ішінде. Ішкі соғыстың арқасында. Сондықтан бізге ондай экстремистік дін неге керек? Біз мұқият болуымыз керек. Жастар да бүгін өз қалауын жеткізді. Олардың таңдауы тұғыры берік, болашағы баянды мемлекет. Сондықтан бірлесіп үндеу жариялады. Жайнагүл Төлеміс, Дархан Әлбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.